Ала жаздайғы еңбек аяқтың астында жатыр. Павлодарда жол жегіне шашылған көкөністер жұрттың ашуын туғызды. Үйілген сәбіз бен қарға көмілген картопты тұрғындар обалсынып жинап алуға шақыруда. Морковь, вот так она валом лежит, получается. Можете прийти, собрать все бесплатно. Видео авторының мәліметінше, көкөністер Ақтоғай ауданына бара жатқан жолдың жегінде шашылып жатыр екен. Көбісі шіріп, суықтан үсіп кеткен. Десе де тұрғындарға бұл жағдай таңсық емес сыңайлы. Бұған дейінде желеге тонналап шашылған картоп пен сәбіздің видеосы тарап халықтың ызасын келтірген. Ал жергілікті әкімдік бұл өнімдер жеке шаруашылыққа тиесілі дейді. Сондықтан тұрғындар ішіндегі жарамдыларын сұрыптап алса, қалғанын қоқысқа жібереміз деп отыр. Бұл видеода Ақтоғай ауданы Исантерек ауылында орналасқан Молочное село фермерлік шаруашылығының өндірістік қалдықтары көрсетілген. Молочное село фермерлік шаруашылығы өндірістік қалдықтар мен жарамсыз өнімдерді арнайы бөлінген аумаққа шығарады. Онда олар тұрғындар мен шаруашылық мақсатында сұрыпталып, кейіннен бұл қалдықтар алқаптарға шығарылады.